футзалдан Қазақстан құрамасы әлемдегі ең мықты командалардың қатарына кіреді. Өткен әлем чемпионатында ұлттық құрамамыз 4-ші орынға табан тіресе, 2016 жылғы Еуропа біріншілігінде қола жүлдегер атанды. Биыл Өзбекстанда өтетін жаһандық жарысқа жолдама алған отандық аяқ доп шеберлері дүниежүзілік додада жеңімпаз атану үшін барын салмақ. Осы орайда бразилиялық маман Рикардо Кака баптайтын жігіттер дайындықтарын күшейтіп, бірнеше жолдастық кездесу өткізіп үлгірді. Бразилиялық білікті бапкер жастар құрамасында жаттықтырады. Көңіл қуантарлығы бұл ұжымның сапында жерлестеріміз де бар. Нақтырақ айтсақ, Қазақстан чемпионатында өрнекті өнер көрсеткен Бәйтерек академиясының белді ойыншылары бас командаға шақырту алды. Бәйтерек академиясы 2021 жылы құрылды. Ол кезде U13, U17 U15, U19 дейтін төрт возраст бізде чемпионат Қазақстанға шықты. Ол кезде енді тәжірибе алумен болды. 2022-23 кейбір возрастқа сәтті, кейбір возрастқа сәтсіз болды деп айтуға болады. 2023 қазіргі жыл бізде U17 возраст 14 командадан 4-ші орын алды. 8 команда плей-оффқа шықты. Соның ішінен плей-офтан 4-ші орын алып келді. U19 командамыз 8 команданың ішінен жүлделі орынмен 1-ші орын алып келді. Қазақстанның түкпір-түкпір жерінен жаңағы Алматыдан, Ақтөбеден, Қостанайдан, Қарағандыдан командалар болды. Ең қиын ойын болды ол жаңағы Қостанайдың Рудный қаласының Аят деген командамен айтуға болады. Және де Қарағандының Тұлпар деген командасы айтуға болады. Сол екі ойын қиын болды деп айта аламын. Соларды ұтып, балдар чемпион болды енді. U13 командасында бізде Әмірғалиев Асқар, Ерболат Ерланович, сосын U15 командасында Бекаров Амангелдин, Бекаров Итін Нұркелдевич, сосын U17 командасында Асет Канатович пен Нұрғалиев, Литвинов Максим Анатолич, U19 командасында Шевцов Сергей мен Мажит Асхат. Әр возрасттағы бапкерлер біздің. 200-220-дай бала бар бізде. Академияның осы жарысқа баруына жағдай жақсы жасалды. Гостиницада тұрып, тамағын беріп, жаңағы киіндірдік. Жаттығу жасайтын жер спортзалда жасаймыз. Қыста жазда осы юнистта жасаймыз. Сборный Қазақстан тренері бар Кака. Соның арқасында қазір футзал дамыватыр жаңағы. Қайраттың арқасында футзал дамыватыр деуге болады. Біздің қазіргі таңда 3 баламыз барды. Сборный Қазақстанға U19 өзінің жасында 3 баламыз барды. Олар Маратов Абзал, Наурызбаев Аскер, біздің қақпашымыз және де Асқар Саяуш. 3 баламыз барды. Ол 3-үнің 2-і қазір өтті сборный Қазақстанға. Біреуі ол расширенный список дейді, сонда қалды бір бала. Футбол әлемдегі нөмірі бірінші спорт түрі болып саналады. Ал футзал бертін келе пайда болды. Дегенмен қазіргі таңда қарқынды дамып келеді. Аяқ топтан алыс адамдар екеуін бірдей ойлайды. Шын мәнінде олай емес. Ережелерінде өзгешеліктер көп дейді сала мамандары. Біздің елімізде футболға қарағанда, расын айту керек, футзал өте жақсы дамыған. Ол рейтингтен де көрініп тұр. Футзалға қызығушылардың да қатары көп. Мен өзім Қаратөбе ауданы Аққозы ауылынан дүниеге келгем. Осыдан 3 жыл бұрын академия ашылғаннан бастап қызығып, футзалды қарап, интернет желісінен қарап, осы футзалға деген қызығушылығым артты. Ең алғашқы тренерім осы Сергей Шевцов, қазіргі де соның қолындамын. Сол кісінің арқасында қазіргі таңда чемпион болып жүрмін. Мен өзім
Негізгі позициям футзал тіліне айтқанда столб қаттырағын айт. Сол жерде командама жеңісті голдарды соғуға болады, командаңа көмек беруіңе болады, барлығын жасауға болады. Допты өзің оңғайлы аяғымен қабылдайсың ғой өзіңе. Және де қорғаушыны артында ұстап, өзіңе ыңғайлы позицияны таңдайсың. Жабысқан кезде айналып кету өзіңе ыңғайлы позицияны алғайсың. Содан кейін қақпа удар жасау. Қазақстан ұлттық құрамасында Альберт Ақбалықов деген керемет ойыншы бар. Жаңағыдай допты қабылдайды. Көп алдап қимылдамайды, бұрылып қақпаға тиеді. Тез шешім қабылдай білу керек. Футзал десе, ең бірінші ойымызға алматылық Қайрат келеді. Оның жаттықтырушысының базасының деңгейі мүлде бөлек. Ең бірінші круктан басталғанда Ақтөбе болатын. Ақтөбе және де Қарағандылық Тұлпар болатын. Бірақ соңғы крукта, үшінші крукта сол алматылық Қайрат болды қарсыласымыз. Бірақ оларға өзіміздің әлсіз екенімізді көрсетпей алда болдық олардан. Қатарластарыңның арасынан ұлттық құрамаға шақырылып отырған достарың да бар. Енді кез келген ойыншының футболшы болсын, футзалшы болсын арманы бас команда сапында доп тебу сияқты. Орал жоғары гуманитарлық экономикалық колледжі Дәуір деп те атайды. Сол жерде оқыватын спорт мамандығында. Үшінші курс студентімін. Осы Бәйтерек командасының основной команда дейді ғой, соған өтіп, сонда ойнап, ұлттық құрамада ойнау, және де басқа елдерге барып, өзім тәжірибемді сынап көру, ойнау басқа командаларда. Сонда алға қойған мақсатым осындай. Ең алдымен доппен жұмыс жасай білу керек футзалшы. Үлкен футболда бутси деп атайды ғой. Бізде простой залға арналған. Футзалда жарақат көп бола бермейді. Бәйтеректің жастар командасында жасындай жарқырап жүрген ойыншылардың бірі Саяуш Асқар. Қазақстан құрамасының бас бапкері, Каканың көзіне түскен футзалшы. Осы алған бетінен танбаса, бас команда сапына әлі талай шақырту алары сөзсіз. Мен деген басында үлкен футболда ойнадым, Омырғы Ақжайық командасында. Содан болмай қалған, бір жыл пауза болған деген сосын деген мені Дуларда ойнап жүргенде осы Әсет Қанатұлы тренерім сол осында футзалға алып келді. Бірінші жылы ойнадым, көңілімнен шығып қалғаннан кейін келесі жылға дейін осы зейін қойып, бәрін тек футзалмен айналысқаннан кейін осындай жетістіктерге жетіп отырдық. Үлкен футболда әрбір демалып жүре аласың көбінесе әр моменттерде. Ал футзалда сен әр орында тұрмау керексің, әр сайын қозғалып жүру керексің. Көптеген моменттер 1-2 секундтар деген уже бәрін шешіп кетеді ғой тренеріміз айтқандай. Жаттығу жүйесінде көп айырмашылық бар деп ойлаймын. Футзалда доппен және де физически көп жасаймыз. Немесе доппен дос болу керексің дейді ғой бәрінде. Өзінің приемдары болады бөлек бөлек. Нападающийда ойнаймын, фланговый нападающийда. Биылдыққа чемпионатта 11 гол соқтым. Ұлттық құрама осы бірінші сбор наурызда болды. Сол сборда 10 күндік сборға барып қайттық. Келесі сбор ол чемпионат аяқталған 20-мен бірінші сәуір аралығында. Ерекшелік көп, Кака деген көп нәрсені таңғалдырады. Екінші сборда біз деген тренерлер қосылды Каканың қасына көмекшілері. Дәурен Нұрғожин, Маратович болды. Және де Павел Таку болды. Еліктейтін ойыншы Месси ғой. Былай айтсам үлкен футболда да әрбір жерде де. Футзалда былай да былай көбісін айта аламын мен негізі. Қазақстан ұлттық құрама ойнайтыным бразилец Эдсон жақсы ойнайды мысалы. Ойын стилі және де Дәурен Тұрсаловтың Оразов. Өз басым қазір 47-ші мектепте 10-ші сыныпты бітіріп жатырмын. Мамандық деген дене тәрбиесі мұғалімі деп ойлаймын. Алдағы уақытта сол осы Бәйтерек құрамасына түсіп кету контракт жазу деп ойлаймын бұйыртса. Және де келесі жылы болатын Евро 2025-ші додасына қатысу. 19-дың қатысына түсіп кету. Екі жолдасық кездесу өткіздік Қазақстан құрамасымен бірінші лигадағы. Екі ойындан ойнадық сол.
жақсы қақпашы жарты команды деген сөз бар. Үлкен футболмен салыстырғанда, футзалда қақпашының жұмысы көп. Яғни алаң кішкентай болғандықтан, кезгілген жерден ойыншылар соққы жұмсай береді. Сондықтан бір сәтке де босаңсуға болмайды. Футзалмен осы академия ашылғаннан бері 2009-дан бері шұғылданып келатын. Өзім осы Орал қаласынанмын. Қақпашылар игроктарға қарағанда бөлек дайындалады. Өздерінің растяжкалары бар, өздерінің тренировкалары бөлек болады. Перчатка киіп тұруға да болады, кимей тұруға болады. Әркім ыңғайына байланысты. Өзіме жалпы ыңғайсыз перчаткамен тұрған. Игита сосын Қайрат командасының Денис бар, сол екеуі тек былай жалпы өзіме ұнайды. Футзал мен футболдың айырмашылығы екі түрлі ғой. Футзалда жылдам ойнайды, сондықтан жылдам келіп қалады топ, сондықтан демалу мүмкін емес. Алыстан доп кіріп кетіп жатқанда бір ыңғайсыз сондай болып қалады, кейде андай кейде ыңғайсыз голдар кіріп кетеді. Өзім бір себептерде болып қалады, аяғым шалынып қалады, кейде қолым тайып кетуі мүмкін, сондай әртүрлі жағдайлар болып жатады. Накарингпен зені ұрғайды, сосын шынтақ кететін болады, ол әркімнің ыңғайына байланысты, келеді келмейді, кімге ыңғайлы солай. Өзіме жалпы ыңғайсыз шынтаққа келген, осылай тұрған ғой. Доптан қорықпау ол бірінші очередь қой, әртүрлі соққылар болады. Барлық жас футзалшының арманы ұлттық құраманың жидесін кию. Ол үшін өздерін тамаша қырынан танытуға жет. Оған мүмкіндік мол. Қазіргі таңда әртүрлі жас ерекшелігі бойынша Қазақстан чемпионаты тұрақты түрде өткізіледі. Біріншіліктегі ойындар ұлттық құраманың тізгінін ұстаған Рикардо Каканың басты назарында. Сондықтан барлығы жас ойыншылардың өздеріне байланысты. Денені қыздырудан бастайды, жаңа өзіңіздер көріп жатырсыздар, міне допты алып жүру, осындай школа, квадрат дейміз, в основном соны көп ойнаймыз біздер. Сосын жаңағы воротаға теуіп, әр тренердің өзінің бір құрған нәрсесі болады, сол арқылы ол тренер соған жұмыс істейді. Біздің Бәйтерекке Аслан Смаков деген қазіргі Семейдің директоры, сол кісі келіп семинар өткізіп кетті. Көп нәрсеге үйретіп кетті, Астанаға барып оқып жатыр, қазір бізде категория Б деген бар, КК деген өзіміздің тренер, сол тренер біздің Шевцов Сергейді оқытып жатыр. Қазір Шевцов Сергей содан оқып, категория Б деген бұйырса алады. Чемпионат бітті, қазір енді үзілістеміз. Бұйырса осы шілде, тамыз айында кейір жаттығуды бастаймыз. Жаңағыдай басқа да балдарды қараймыз, басқа да отбор дегендей болады. Соның ішінде іріктеу болады, іріктеуден таңдап тағы да команда құрамыз. Тек қана қаланың балдары емес, ауылдың балдары бар, жаңағы Казталовка ауданынан бар, Жаңғал ауданының балдары бар, жаңағыдай ауылда оқып, бірақ біздің командаға ойнайды. Жарысқа барардың алдында келіп, жаттығу жасап, жарысқа дайын болса, біз оған алып кетеміз. Осы тамыз айында іріктеу болады, тамыз айында біз іріктейміз балдарды. Жаңағыдай әр адамның өзінің позициясы дейді ғой, позициясына байланысты қақпашыны қақпашы деп, қорғаушыны қорғаушы деп сөйтіп таңдап аламыз. Андай қиын деген бір экзамен жоқ, өзіміз енді көзқарасымызға әр тренер өзі әртүрлі қарайды. Ана жылдамдыққа жүгіреді, өзінің жаңағы конус фишкаларды алдауы бар деген сияқты. Жылдамдық керек, тез шешім қабылдау, бұл жерде үлкен футболдағыдай ара қашықтық үлкен емес та, бұл жерде құттай да, бұл жерде тез-тез жылдам-жылдам қимылдап, тез-тез решение қабылдаса, уже ойнайды деп ойлаймын. Академияның мақсаты бізде үлкен Бәйтерек командасына көп баланы жіберу. Қазір бізде анда ойнап жүрген балдардан Максутов Алмас деген бала бар, жаңағы U19-ның баласы, және де Бөлекбаев Ильяс деген бар бала, тоже U19-ның баласы, сосын Кумаров Бектнұр, және де Норин Алишер деген бала бар, ол 2023 жылы сборная арасында ойнап қойды.
футзалдан Қазақстан құрамасы әлемдегі үздік ұжымдардың бір екенін айттық. Қазіргі таңдағы мықтылардың орнын алдағы уақытта жастар басады. Буын алмасу кезінде жеңісті жол үзіліп қалмау үшін барлық жұмыс жоспарға сәйкес жүргізілуі керек. Дәл қазір жаттығудың соңы, былайша айтқан кезде 6 метрлік айып тобы U17 мен U19 арасындағы бәсеке. Ойында U17 жеңіске жетті. Әртүрлі жас ерекшелігі бойынша елішілік жарыстардың көптеп өтуі жастардың кәсіби ойыншы болып қалыптасуына септігін тигізері сөзсіз. Алдағы уақытта Бәйтерек академиясының тәрбиеленушілері әлі талай жарқын жеңістерімен қуантады деп сенеміз. Біз!